бізге мынадай ондық бөлшек берілген екен 12 бүтін жүзден тоқсан сегіз деген енді осы ондық бөлшекті аралас сан ретінде жазайық оны жазу үшін онда мен мына он екі бүтін жүзден тоқсан сегіз деген мына ондық бөлшекті былай жазсам болады ғой он қосылған нөл бүтін жүзден тоқсан сегіз деп жазуыма болады сонымен енді мына жерде назар аударатын болсақ енді мынау бізде мына келесі нөл деген мына ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырсақ жеткілікті ал енді мына бірінші тоғызға назар аударайық үтірден кейінгі санымыз бұл қандай тоғыз дегеніміз ондық үлес қой демек онда бұл бір бөлінген онға сәйкес ал келесі мына сегізге назар аударатын болсақ бұл жүздік үлес қой демек онда ол бір бөлінген жүзге сәйкес болады ал олай болса жазайық сонда мына тоғыз дегенді бөлшек ретінде жазсам бұл тоғыз бөлінген он болады ал енді келесі 8-ді бөлшек ретінде жазсақ онда ді мына 1 бөлінген 100-ге көбейтсек ол 8 бөлінген жүз ғой демек онда мында жазайын бұл 8 бөлінген жүз екен енді осы екі бөлшекті бір біріне қосамыз бұл екеуін қосатын болсақ бұлардың бөлімдері әртүрлі екенін көруімізге болады енді осыларды ортақ бөлімге келтірейік 10 мен жүздің ең кіші ортақ еселігі жүз болғандықтан мына бірінші бөлшектің алымында бөлімінде онға көбейтемін сонда тоғызды онға көбейтетін болсақ тоқсан ал келесі міне тоқсан мына тоғызды онға көбейттік келесі онды онға көбейтетін болсақ 100 шығады сонда мына тоғыз бөлінген он деген бөлшекті біз мынадай бөлімі жүз ретінде жазатын болсақ онда ол тоқсан бөлінген жүзге тең екен енді осыған келесі бөлшегімізді қосайық ол қандай сегіз бөлу жүз Сонда бұның жауабы екеуінің де бөлімдері бірдей болса, онда сәйкесінше алымын қосамыз. Яғни ол 98 бөлінген 100-ге тең екен. Сонда мына 0 бүтін 100-ден 98 деген ондық бөшекті жай бөшекке айналдырдық. Ол 98 бөлінген 100 немесе 100-ден 98. Демек онда бұның жазайы қарғарай сонда. Мына берілген ондық бөшегіміз жай бөшекке айналса 12 бүтін 100-ден 98 екен енді мына 98 бен 100 екеуі де 2-ге қысқаратын болғандықтан онда алымында бөлімінде 2-ге бөлейік сонда бұның жауабы 12 бүтін 98-ді 2-ке бөлсек 49 ал 100-ді 2-ке бөлсек 50 болады екен Сонмен міне мұна берілген ондық бөлшекті аралас санға айналдырдық оның жауабы 12 бүтін 50-ден 49-ға тең екен